Қазақ елінің халықаралық қоғамдастықтағы сыртқы саясаты қазіргі қалпынан көп өзгермейді. Керісінше, Қазақпен ынтымақтаспақ ниеттегі елдермен қатынасты бейбіт жолмен нығайту сыртқы саясатымыздың негізгі ұстанымы болмақ. Бұл туралы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ел дамуының 2050 жылғы дейінгі стратегиялық бағдарламасында нақты атап өткен. Бүгін жолдау жарияланғалы тура бір ай толған тұста сыртқы саясатымыздың келешек келбеті туралы пікірді Айбек Қобдыбай сараптап көрді. Қазақ елі тәуелсіздік жылдары халықаралық аренадағы түрлі үрдістердің ықпалды бөлігін айналды. Алып екі көршісімен мұхиттың арғы бетіндегі ақш пен әрі сары құрлық пен кәрі құрлықтағы дамыған елдермен түгел терезесі тең дәрежеде қатынас орнатты. Түрлі халықаралық ұйымдарға мүше бола отырып, ТМД мен Орталық Азияда тұңғыш рет Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті. Тіпті мемлекет басшысының бұрынағы жылдары көтерген Орталық Азия одағын құру туралы бастамасы да бүгінде өзінің өміршеңдігін толық дәлелдегені хақ. Өйткені біздің елдің мақсаты осы аймақтағы тұрақтылықты сақтауға негізделген. Орталық Азияның тағдыры, Орталық Азияның кілті Қазақстанның қолында. Ол деген сөз біз олардың барлық тіршілігіне араласып отырамыз, сондықтан деген сөз емес. Олар сөз жоқ. Біз арқылы өздерінің мәселелерін шешіп отыруға мәжбүр болады. Өйткені кілті біздің қолымызда, Орталық Азияның. Біз осы жерден, Орталық Азиядан, сол халықтардың бар өшірден тұраған, өшірден ел болған. Қазақтың бастамасын барлық әлем біліп қана қоймай, оған құлық танытуы тиіс. Жолдауда осы мәселені бас айтқан президент Астана экономикалық форумында көтерілген G-Global бастамасын әлем елдерінің сұхбат алаңына айналдыру ескертті. Бұл да болса, басқамен байланысымыздың берекесін арттыру үшін қажет. Сонымен қатар, біздің ел Еуразиялық экономикалық қауымдастықтың аясында аймақтың әлеуметтік экономикалық түйткілдерін шешуге қызмет ететін жолды ұстанады. Әлбетте, бұндай ұстаным ел тәуелсіздігіне ешқашан сызат түсірмейтінін де президент қадап айтқан. Егер біздің нәсібіміз біреу таласып отырса, бір ел тырнағымыздан шығармаймыз бұл елді деп отырса, онда әрине бізге ауырлау болады. Сондықтан біз барлық елмен тату жақсы тұруымыз керек. Халықаралық жағдайда, саясатта әділеттік жағын ұстауымыз керек. Өйткені басқа елдер де біз әділет болған сайын бізді қолдап отырады деп ойлаймын. Нұрсұлтан Әбішұлы әртүрлі дипломатия жолдарын өз еліміздің ішінде ымыраға келетін келісу жолдарын айтқанда ең негізгі ойлап отыратын нәрсе ешкім қақтығыс соқтығысқа бармай, түкке тұрмайтын ренішке бармай, барлығы бірге жүріп бірге гүлдеп ұлт өссе екен деген арман. Қазақстан өз серіктестерімен бірлесе отырып алдағы уақытта Ауғанстан мәселесін реттеуге және Ислам ынтымақтастық ұйымының белді мүшесі ретінде таяу шығыс проблемасын бейбіт жолмен шешуге мүдделі. Әрі Азия тынық мұхиты аумағындағы елдермен ынтымақтас болуға құлықты. Өйткені бұл елімізге экономикалық тұрғыдан пайдалы болумен қатар сыртқы саясаттағы табандылықты нығайта түседі. Айбек Қолдыбай, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.